Армысыздар, құрметті көрермендер, сіздермен әдеттегідей қайырлы таң бағдарламасы. Бүгін күн сәрсенбі. Сәрсенбі күндеріңіздің тек қана қуаныш, жақсылық болсын деп біз хабарымызды бастаймыз. Әдеттегідей біздер бағдарламамызды таңғы жаттығудан бастасақ дейміз, ендеше бірге қарап тамашалайық. Қайырлы таң, құрметті телекөрермендер, күндеріңіз сәтті, әрі денелеріңіз шымыр және сұлу болу үшін біздің таңғы жаттығудан қараңыздар. What do you mean? Oh, when you nod your head yes, but you wanna say no. What do you mean? Hey, yeah. When you don't want me to move, but you tell me to go. What do you mean? Oh, what do you mean? Since you're running out of time, what do you mean? You're so indecisive, what I'm saying. Trying to catch the beat, make up your heart. Don't know if you're happy or complaining. Don't want for us to win, where do I start? First you wanna go to the left, then you wanna turn right. Wanna argue all day, making love all night. First you're up, then you're down, and in between. Oh, I really wanna know, what do you mean? Құрметті көрермендер, біздің келесі бейнематериалымыз алмұрттың пайдасы туралы. Жалпы барлық жемістердің ішіндегі ең пайдалысы бұл алмұрт екен. Алмұрттың адам денсаулығына пайдасы орасан зор. Келесі бейнематериалымыз тек қана сіздер үшін. Алмұрт исі жұпар, тәтті дәмі бар, пайдасы мол жеміс. Бұл жемістің пайдалылығы ертеден ақ белгілі болған. Алмұрт ағашы әуелгі ежелгі Қытай жеріндегі Куньлунь тауында пайда болған деседі. Қытай халқы алмұрт ұзақ ғұмыр мен үлкен махаббаттың нышаны деп есептеген. Алмұрт ағашының діңгегі қатты, тамырлары терең және ол 100 жыл жасайды. Мереке күндері олар бір-біріне піскен жеміс немесе алмұрт ағашының бұтақтарын сыйға тартқан. Сондай-ақ ертеде алмұрт нәзік жеміс деп те аталған. Себебі ол пішіні жағынан әйел затының сыртқы келбетіне өте ұқсас келеді. Ежелгі Грекияда алмұрт сый құрмет белгісі болған. Гректер алмұрт жемісін құдайлар асы деп те атаған. Себебі алмұрт ағашы биік әрі бұтақтарын кең жайған. Алмұрт тек махаббат, нәзіктік, сыйластық белгісі ғана емес, денсаулықтың нышаны ретінде болған. Ертеде алмұрт ағашының жапырақтары мен дене жарақаттарын таңған, ал жаңа жемістен жас босанған келіншектерге күш жинасын деп дәм таттырған. Уақыт өте келе алмұрт жемісін ғалымдар тереңірек зерттеп оның құпиясын аша білді. Алмұрт тәтті болғанымен оның құрамында қант мөлшері алма, өрік сияқты жемістерге қарағанда аз. Оның құрамында А, В, С, П дәрумендері, органикалық қышқылдар, фитоцид, фламонид, каротин кездеседі. В9 дәрумені ағзадағы қан айналымды жақсартып, иммунитетті нығайтады. Ал А дәрумені аскорбин қышқылы және кальций жүрек ауруларының алдын алып, сүйектердің қатаюына жол ашады. Бойжеткендердің киім таңдауында талғамы әртүрлі. Жалпы балерона алатын болсақ, ол 18-ші ғасырдың соңына қарай пайда болған испандық ұлттық киім екен. Бұл туралы алдағы бейнематериалда. Бойжеткендердің киім таңдауда талғамы әртүрлі. Арасында фильм кейіпкерлерінің киімін ұнататындар да бар. Мысалы, испандық матадорлардың жикетін алып қарайықшы. Аталған жикет 19-шы ғасырдың өзінде өте танымал болған. Бірақ ол тұста зуаф деп аталатын еді. Бұлай атаулы француз армиясының құрамында соғысқан Алжир тайпасының атымен байланысты. Олар қарсыластарын еш қаймықпаған батыр жігіттер еді. Соғыс өмірінен бейхабар бойжеткендер олардың түскен суреттеріне қызыға қарайтын болған. Осыдан кейін тікіншілер қыздарға арналған қысқа етекті жикет тіге бастайды. Дәл қазір оның пайдасы зор. Оны бастаңғыларға ала баруыңызға да болады. Керек кезде киіп, қажет болмағанда оңай шешіледі. Мұнымен қатар сыртқы есікті ашқан кезде кіретін салқын ауадан қорғану үшін де көмегі мол. Бағаларын дәл анықтау өте қиын. Себебі бір-біріне қатты ұқсайтын екі балероның бағалары түрліше болуы мүмкін. Аталған терминнің өзге де мағынасы бар. Балеро 18-ші ғасырдың соңында пайда болған испанның ұлттық
ақ бие, өзге билер секілді ішкі күш пен құштарлыққа толы. Аталған би Испанияның аймақтарында түрліше көрініс табады. Әдетте әуен, гитара, барабан сынды аспаптардың көмегімен орындалады. Кейбір мәліметтерге сүйенсек, би қимылдарын 1780 жылы испандық биші Себастьян Карезо ойлап тапқан. Міне, болеро сөзінің де, киімінің де испанның ұлттық биіне қатысы бар болып шықты. Құрметті көрермендер, киімімізді тазартып, аппақ етіп шығаратын кір жуғыш машинаны қалай таңдау керек? Бұл туралы кезекті бейнематериалда. Бүгінде кір жуатын машина әр отбасының бір мүшесіне айналып үлгерді десек, артық айтқандығымыз емес. Аталмыш тұрмыстық техниканы сатып алар кезде қандай жазылмаған ережелерді ұстану керектігін назарларыңызға ұсынғалы отырмыз. Әдетте кір жуатын машиналарда киім салатын жердің орналасуына байланысты вертикальды және фронтальды деп бөледі. Алайда бұл оның сапасына ешқандай қатысы жоқ. Тек формасы үшін берілген атаулар ғана болып табылады. Өз кезегінде бұл да өте маңызды жайттардың бірі. Мәселен, вертикальды қақпағы бар машина, фронталь әлді жапқышы бар машиналарға қарағанда ас үй жиһазына кіріспеуі мүмкін және жуынатын бөлмеде де қосымша сөре рөліне қолдана алмайсыз. Бірақ көп жағдайларда ондай кір жуатын машиналардың ені 40-тан 45 сантиметр шамасында болатындықтан үлкен орын алмайды. Ішіне кірді алып салу үшін еңгеуді де қажет етпейді. Ал ең бастысы ұмытып кеткен заттарыңызды кір жуу бағдарламасын тоқтатпастан толықтырып сала аласыз. Бұл өз кезегінде су мен кір жуу ынтағын үнемдейді. Ал кейбір фронтальды модельдер бір циклда 10 кг жуық кірді өңдеу қабілеттілігіне ие болса, вертикальды модельдер үшін максимум 7 кг, ал көпшілігі тіптен 6 кг-ға дейін есептелген. Және де оның люк түріндегі қақпағы оны үйдегі өзге тұрмыстық техникадан ерекшелеп тұрады. Екеуінің қайсысы сапалы деген сұраққа жауап іздесек, оған байланысты ешқандай зерттеулер жүргізілмеген. Алайда кез келген кір машинасын жөндейтін тәжірибелі маманнан сұрасаңыз, екеуінің айтарлықтай айырмашылығы жоқ екендігін айтады. Қайсысын алсаңыз да, барабанның айналу құрылғысына орныққанын қарағаныңыз абзал. Сонымен қатар көлеміне, сыйымдылығына да назар аударыңыз. Жақсы кір жуғыш машина тазалық кепілі екендігін естен шығармаңыз. Соңғы кезде танымдылыққа ие болған, қазіргі заманда сәнді саналатын шешілмелі жаға әр қызда болуы керек секілді. Мұндай аксессуарларды жағасы биік жемпірлермен, көйлектермен, жейделермен табуға болады және де әр түрлі сән келтіруге болады екен. Соңғы кезде үлкен танымалдыққа ие болған, қазірде өте сәнді саналатын шешілмелі жағы әр сәнқой қызда болу керек. Ол қандай киіммен жарасады? Ол менің стиліме үйлесе ме сынды сұрақтарға жауап берейік. Бұндай аксессуарды жағасы биік жемпірмен, көйлек, жейделермен киюге болады. Бұл бейнеңізге ерекшелік қосады. Кеңседе жұмыс істейтін аруларға шешілмелі жаға көпшіліктің арасынан бөлініп көрінудің амалы. Мысалы, оны бір түсті мойынды түгелімен жабатын жағалы жемпірмен киюге болады, немесе түрлі жейделермен ауыстырып кисе болады. Шешілмелі жағалар матадан, не тіпті металдан жасалуы мүмкін. Ол тастармен әшекеленіп, бейнеңіздегі ең сәнді затқа айнала алады. Мұндай жағалар көйлекпен де жақсы үйлеседі. Көйлектің өз жағасы болмай тұрса, оны алды тым ашық болса да жаға киіп көріңіз. Нәтижесі ерекше, бірақ өте сәнді. Шешілмелі жағаларға қатысты мынадай ереже бар. Жаға мен киіміңіздің түстері бір-біріне кереғар болу керек. Сол жағдайда ғана ол киімнің бөлігі емес, өзіндік ерекше аксессуар болып көрінеді. Әдемілігі мен сәндігіне қоса мұндай жағалар өте әмбебап. Оларды кез келген кезде шешіп, қайта тағуға болады. Мысалға, күнделікті көйлектің үстіне тағып, кешкі салтанатты келбетке қол жеткізесіз. Тастармен, әсіресе үлкен тастармен әшекеленген жағалар өте салтанатты көрінеді. Сондықтан мұндай түрлерін кешкі отырыстарға қалдырыңыз. 2-3 жаға сатып алып, сіз қарапайым сұлу қыздан талғамы нәзік сәнқой аруға айналасыз. Құрметті көрермендер, қайырлы таң бағдарламасы өз жалғасын табуда. Біздің кезекті бейнематериалымыз тек қана сіздерге арналады. Жалпы барлығымыз қонақ күткенде дастархан басы, үй тазалығы барлығы да өз орнымен болуы керек секілді. Ал дастархан басына келетін болсақ, біздің жеміс-жидектерімізде сәнді туралу керек. Ал бұл туралы кезекті бейнематериалда айтатын боламыз. Бүгін біздер дейтін жемісті қалай дастарханға қоюға, соны әдем етіп көрсетеміз. Ең бірінші жемісті аламыз, қараймыз, қандай свежий ма. Міне, көк, жасыл, қызыл, көк дизайныға кескенде дизайн күшті болсын деп түр-түрінен аламыз. Ең бірінші алманы алып кесеміз ортасынан. Енді тағы бір бөлеміз. Бөлгес мұны ортасындағы семішкіні алып тастауға тырсамыз. Оны аздап
аздап кесеміз, мына сонда алма мына таза болады. Соң осындай болғасын, біздер дейтін екі жағынан параллельно етіп кесе береміз. Осылай. Әдем етіп кесіп болғасын, ол дейтін осындай шығады. Сосын ол алманы кескесін, біздер осылай жайлап-жайлап қозғаймыз. Қозғағанда бізде осындай әдемі гүл болып шығады. Ол гүлді біздер осылай қоямыз. Алмұрт біздер дейтін бір жағынан кесеміз, чтобы дизайн бұл күшті, осылай кесеміз бір жағынан. Сосын кейін төмен жағын алып тастаймыз. Алма сияқты осылай кесеміз. Сосын ол алмұрт аламызды мына кескен жерін жайлап осылай қозғаймыз. Сосын оны осылай қозғағасын, ол спираль сияқты әдемі көрінеді. Апельсинді ортасынан осылай кесеміз, сосын дейтін бұрыш-бұрыштап осылай кесе береміз. Бір бұрышын аздап осылай кесеміз. Кескесін оны аламыз да, мына бокалға былай қыстырамыз. Жемісті кес болғаннан кейін мынадай көрініс болады. Көгілдір экран алдында отырып, біздің бағдарламаны тамашалап отырған көрермендерімізге тағы да қайырлы таң деп кезекті бейнематериалды ұсынамыз. Бүгінде крахмалдың қолданылуы әр алуан. Ұн тәрізді ақұнтақ көптеген өсімдіктерден алынады. Кулинария мен кондитер фабрикаларында көбіне картоп, бидай және жүгері крахмалын пайдаланады. Кесел жеміс ботқаларын қоюлатуға, сондай-ақ кондитер бұйымдарына қосылады. Тамаққа пайдаланатын крахмалдың бөгде иісі, дәмі және ауыр қоспалары болмауы керек. Төмен сортты крахмал техникалық мақсатта жұмсалады, немесе сырне өндіріледі. Крахмалда артық иіс те дәм де болмайды, және ол салқын суда ерімейді. Торт, пирог сияқты дәмділерге қолдансаңыз өте жақсы әсерін береді. Крахмалды сондай-ақ үй жағдайында ақ киімдер мен төсек орындарды жууға да қолданады. Экран алдына жақын отыру бізге қауіпті емес деп ойлаймыз, бірақ оның барлығы да адам үшін өте қауіпті. Соның ішінде біздің кішкентай бүлдіршіндеріміз неше түрлі мультфильмдер, телебағдарламалар қарап ұзақ уақыт отырып қалады екен. Ал бұдан келер қауіп-қатер жеткілікті. Сол үшін балаларымызды ұзақ уақыт отырғызбай, тек қана уақытымен қаратқан жөн. Экранға жақын отыру бізге зиян емес деп ойлаймыз. Шындығында теледидардан келер қауіп қатер жеткілікті. Оны біз бағамдай бермейміз. Бір есептен бағдарламаларға қатты беріліп кетуден шығар. Сонда да адам үшін ең бастысы денсаулық. Осыны ескерген дұрыс болар. 1960-шы жылдардың соңына дейін шығарылған сәулелік катодты трубкалар аз мөлшерде болса да ультра күлгін сәуле шығаратын болған. Сондықтан сол кездерде көпшілік көрермендерге экраннан 2 метр алыс отыру керектігі жиі айтылатын. Нәтижесінде үлкен қатердің астында балалар қалған. Олардың көздері алыс жақын аралыққа бірден бейімделеді емес пе? Және олар үлкендерге қарағанда экраннан көз алмай күні-түні отыра алады. Ақштың 40 жыл бұрынғы радиациядан денсаулықты қорғау туралы заңында барлық киноскоп шығармаларды қорғансында әйнек шығаруға шақырған болатын. Соның арқасында теледидар қауіпсіз болып таныла бастады. Теледидардан келер басты қауіпті аз қимылдан көретіндер бар. Солай болып шықты да. Соңғы 20 жылда балалар мен жасөспірімдердің арасындағы тұйықтық індеті артып келеді. Кез келген бала 3 жас пен 6 жас аралығында 14 сағат бойы тапжылмай теледидар көретін болып шықты. Сонда олар 1 сағатқа жетер жетпес спортпен айналысады деген сөз, таза ауада сергіп қайтуды айтпасақ та белгілі. 2004 жылы педиатр журналының зерттеу қорытындысы бойынша теледидар алдында отырып мезгіліне 3-4 сағат жұмсайтын баланың назар аудармау ауруына ұшырау белгісі 30%-ға артатын көрінеді. Ал 2005 жылы күнделікті ақпарат тарды сараптайтын Nelson компаниясы мынада шешімге келген. Америкада теледидары күні-түні қосылып тұратын үйлер бар дейді. Бұл көрсеткіш 10 жыл бұрынғыдан 12.5%-ға артық болып шыққан. Бұл дегеніміз қазіргі әрбір американдық 70 жасқа келгенде өзінің 8 жылын теледидар алдында өткізеді дегенмен бірдей. Теледидарды тастай салу мүмкін емес. Дұрысы теледидарды қай бөлмеге қою керектігін білсеңіз болғаны. Сұлулық әлемді құтқарады дейміз. Олай болса, Сити Центр орталығында орналасқан Мерлил салонына келіңіздер. Қайырлы таң, құрметті көрермендер! Біздер бүгін Сити Центр ойын-сауық орталығында орналасқан Мерлил салонындамыз. Егер де ең әдемі, ең сұлу болғыңыз келсе, осында келіңіздер. Мерлил сұлулық салоны қаламыздағы ең ғажайып салондардың бірі.
Мерлил салонының мамандары сіздерге көмектесуге әркез дайын. Біз сіздерді осында күтетін боламыз. Бүгінде Мерлил қыз келіншектерге арналған сұлулық және спа салоны. Салон еркін босаңсу мен қарқынды жаттығулардан кейін өзіңді қалыпқа келтіру үшін өте қолайлы. Ал оның қала тұрғындарына кез келген уақытта үздік косметологиялық шаштараз және спа қызметтерін пайдалана алуына мүмкіндік береді. Сіз үшін арнайы шашқа күтім жасаудың тұтас бір кешені қарастырылған. Онда итальяндық жетекші косметикалық бренд компаниясының препараттары пайдаланылады. Шаш пен шаш терісіне жасалатын эксклюзивті спа күтім. Боялған шаштарға күтім жасау. Шаш қию, стайлинг, шашты сәндеу, шаш үлгілері. Алдағы қатарлы бояу технологиялары бойынша қызмет көрсетеді. Бәрімізде сұлулыққа құштармыз, әдемі болғымыз келеді. Сондықтан сұлулық салондарының есігін жиі қағып қалаған кейіпімізге Мерлил салонда ене аламыз. Мерлил нағыз сұлулық мекені. Мекен жайы Сити Центр ойын сауық орталығы 1-ші қабат, байланыс телефоны 30 10 10. Құрметті көрермендер, бізге берілген азғана уақыт өз мәресіне жетті. Мен сіздермен дәл ертең осы уақытта жүздесетін боламын. Аман сау болыңыздар. Good time.